Біз әртүрліміз. Көзіміздің түсі, түр әлпетіміз, салт дәстүріміз, тіпті таным түсінігіміз де. Бірақ біз сол арқылы мықтымыз. Сол арқылы біз бір-бірімізді толықтырамыз. Себебі біздің тарихымыз да, бүгініміз де, болашағымыз да ортақ. 1 мамыр Қазақстан халқының бірлігі күні. Біздің күшіміз бірлікте.